Жас қыран атауын алған Панкратионнан қалалық ашық турнирдің жанкүйерлері бұл жолы 42-тің 14-ті 15-і күндері Жасыбай кешенінде бас қосты. Жарыстың алғашқы күнінде балалар күш сынасты. Кілмықтылар додасында бас аяғы 115 оқушы өз қарсыластарынан оза шауып жеңімпаздыққа таласты. Жалпы командалық есепте көш бойы оза шапқан жүлделі орындарға келер болсақ, бірінші, екінші орындарды екібастұздық атлеттер жеңіп алса, қола орынға павлодарлықтар жайғасты. Ал 15-ші қыркүйекте ересек спортшылар арасында бас жүлде сарапқа салынды. Онда үш салмақ санаты бойынша 8 спортшы үздіктерін анықтасты. Осылайша 57 келі салмақ дәрежесінде Артур Васюткевич үздіктеп танылса, 62 келі салмақта Иван Левищенко жеңімпаз атанды. Ал 66 келі салмақ санатында Марат Әшімтаев жеңімпаз белбеуінің иегері атанды. Естеріңізге сала кетейік, турнир осымен үшінші рет Дархан Субеков, Диас Иренғайыповтың ұйымдастыруымен, қала әкімдігінің қолдауымен өтіп отыр.